Қайырлы күн, сіздермен Нұрбол ағай. Бүгін информатика ОТ прорабный тестін дағдайтын боламыз. Бізде 34-ші сұрақ берілген схема бойынша құрылымдық формуланы жазыңыз деген. Яғни қарасақ, біз суретте логикалық схема берілген, сол арқылы біз формуланы құрастырып алуымыз керек екен. Ең алдымен бізге оңай болу үшін x мәнінің кірісін қарап алайық. Ол бізде не істеген? Инвертор арқылы терістеліп тұр, я? Оны қалай жазамыз? Былай x деп жазып аламыз, я? Одан шыққан мән не істелген? Басқа бір мәнмен қосылған. Оны біз қарап алайық, мына бізде y және x мәндері бізде не істелген? Екеуі конъюнктор арқылы көбейтілген, логикалық. Яғни ол бізде қалай жазылады? X және y деп жазып аламыз, Одан шыққан мән бізде не істелген? Дизъюнктор орындалып тұр, Дизъюнктор деген бізде қандай еді? Ол логикалық немесеге сәйкес келеді, Яғни оның белгісі былай болады, Сонда бізде дұрыс жауабы шықты. Енді дұрыс жауаптардың ішінен қарайтын болсақ, бізде ол қайсысына сәйкес келеді екен? Бізде В нұсқасына сәйкес келеді, Және бізде екінші дұрыс жауабы бар, ол бізде Д нұсқасындағы жауап дұрыс. Не себепті? Себебі дәл осылай формула жазылған, бірақ мына жерде өзгешелік тұр, Яғни ол дегеніміз логикалық және деген, яғни конъюнкция бізде осылайда және былайда белгілене береді екен. Сонда бізде екі дұрыс жауабы болды,